Өңірде иммун тапшылығы вирусын жұқтырғандар көбейді. Былтыр 153 мың адам зертханалық тексерістен өтіп, оның 84-нен АйТВ инфекциясы анықталған, яғни 6%-ке артқан. АйТВ болған кезде иммундық жағдайды және басқа көрсеткіштерді бақылау өте маңызды. Бұл мамандарға вирусқа қарсы емді уақытта тағайындауға және жетістің дамуына жол бермеуге мүмкіндік тудырады. Қалай болғанда да талдауды жүргізу өз денсаулығының жағдайы туралы білу негізінде өзінің одан арғы өмірі туралы шешім қабылдауға мүмкіндік береді. Бүгінде өңірде жыныстық жолмен берілетін АйТВ жетіс инфекцияларының алдын алу жөнінде түсіндіру жұмыстары жүргізіліп келеді. Науқастар тегін дәрі-дәрмекпен қамтылуда. Мамандар жұқпалы дерт әлеуметтік жағдайы жақсы адамдар арасында тарап бара жатқанын айтып отыр. Түрлі инфузия жаңағы қан құйғанда, я болмаса медициналық манипуляция жасағанда, я наркотик пайдаланған кездерде сондай да жұғатын адамдар бар, жұқтыратын. Үшінші жолы анадан балаға жұғады. Ол анадан, ананың құрсағында жұғу мүмкін, егер ол жаңа ВИЧ инфицированный әйел адам болатын болса. Я болмаса, босанғаннан кейін, әйел адам босанғаннан кейін емізген жағдайда оның денесіндегі жаңа вирустың инфекциясы жаңағы емшектің сүті арқылы берілуі мүмкін. Жылына бір адам, бір бала болса да кейде кездесіп отыр. Биылғы жылда да бір балада, бір жас жеті айлық баладан біз жаңағы ВИЧ инфекциясын таптық. Ол жаңағы анасының босанғаннан кейін емізген кезде жұққан.